Қайырлы күн, әріптестер. Сіздерге кеше мен даусым барлықтарыңызға естіліп тұр ма? Иә, саламатсыз ба? Естіліп тұрса, бастай берейін. Сол кешегі жіберген телефонограмма бойынша, яғни осы аттестациядан 2025 жылы өткен педагогтерге арналған куәлік алу туралы. Жалпы сіздер осы 2025 жылдың аттестациясының периоды бізде толықтай 100%-ға аяқталған жоқ екенін білесіздер. Бірақ осы уақытқа дейін аяқталып, бұйрығы шыққан категориялар бар. Сол себепті осы санаттағы педагогтардың куәліктерін толтыра беруге осындай сұраныс құжаттарын толтыруымыз керек болып тұр. Сол себепті міне сіздерге қазір міне сұраныстың негізгі құжатын ашып отырмын. Алдарыңызға көрініп тұр ғой, иә? Бұл бізде осы біздің ГЦНТО-ның директорының атына, колледж директорының атынан жазылатын өтініш болып табылады. Колледж директорының, яғни осы мына жерде қарап тұрсаңыздар, менің мышкам көрініп тұр ма? Осы жерге мысалға, міне қалалық білім берудегі жаңа технологиялардың ғылыми әдістемелік орталығы басшысы Смагулова Ардақ Рахымғалиевнаға мысалға қай колледж, сол колледждің атауын жазып, басшысы осындайдан деп сұранысты толтырасыздар. Яғни сұранысты толтырған кезде биылғы 2025 жылы колледжден модератор категориясын алған, және де зерттеушінің бұйрығы бізде шығып тұр, және зам директорлар мен директорлардың бұйрығы дайын шығып тұрғандықтан осы барлық педагогтерді осы тізімге толықтай жазасыздар. Және осы әр педагогтың лауазымы дегенге мысалға алатын болсақ, педагогтың аты жөнін жазып, лауазымы қандай пәннен беретіні, мысалы химия пәнінің оқытушысы, немесе математика пәнінің оқытушысы деген сияқты лауазымын көрсетесіздер. Алған біліктілік санаты, ол педагог модератор, немесе педагог зерттеуші, және де осы кісінің иінін, алған бұйрықтың күні мен айы, бұйрықтың номерін көрсетесіздер. Және осы бір кестеге директор, зам директорда толықтай осы жерге қосатындықтан замның немесе директордың аты жөнін жазып, лауазымы зам директора по воспитательной работе деген сияқты, немесе учебной работе деген сияқты лауазымын көрсетіп, осы жерге біліктілік санаты бірінші категория, екінші категория деген сияқты көрсетесіздер деп, ары қарай сол иінін және бұйрықтың номері, күні, айы, жылы толтырылады. Ең соңында осы кестені толықтай толтырып болғаннан кейін директор деп тұрған міне мына бөлікке директордың аты жөні және қолы, мөрі басылады. Осы құжатты сіздер қағаз түрінде және де осы құжаттың осы Word түрін электронды түрде маған WhatsApp-қа лақтырасыздар. Себебі сіздердің осы жердегі педагогтың аты жөні және иінінің дұрыстығына байланысты бізде құжат толтырылады. Себебі бізде былтыр осы куәлікті толтыру барысында қателіктер болған, колледждер бізге бір педагогтың иінінің бір номерін қате берген, немесе тегінде, фамилиясында, аты жөнінде қателіктер болған. Сол себепті осы жерде сіздердің толтыруларыңызға байланысты осыны өздеріңіздің педагогтеріңіз дұрыс алуы үшін осыны қамтамасыз етулеріңіз керек. Жалпы алған кезде осы жердегі мына фио мен иіннің дұрыстығын сіздер қатаң түрде бақылауда ұстап, дұрыстап толтырып берулеріңізді сұраймын. Екінші бізде сіздерге жіберіп отырған құжатымыз, қазір екінші құжат договор болып табылады. Ол договорды бізде частный колледждер толтырады. Частный колледждер договорды толтырған кезде биыл аттестациядан өткен педагогтер саны, мысалға модератордан 5 адам өтті, исследовательға 2 адам өтті, зам директор 1 өтті, директор 1 өтті десеңіздер, яғни осы педагогтердің барлығын бір ғана осы договормен толтырасыздар. Бір договорға осы барлық педагогтердің бір адам ғана таңдап алынып,
сол адамның аты жөнін осы жерге толтырып қоясыздар. Яғни осы договордың толықтай аяғына дейін ашып қарайтын болсаңыздар, заказчик деген жерге осы договор толтырылып тұрған адамның, яғни педагогтың аты жөні, мекен жайы, номері толықтай жазылуы тиіс. Одан кейін второй экземпляр получил деген жерге осы договорды толтырушы педагог өзінің аты жөнін жазып, қолын қойып, күнін қояды. Бірақ осы бізде договор 2 экземпляр толтырылатындықтан, бір экземплярына получилды қояды, екінші экземплярына қоймайсыздар, толтырмайсыздар. Именно второй экземпляр настоящего договора получил дегеннің, яғни жалпы екі договордың біреуі өтініш берушіге, екіншісі осы өтінішті орындаушыға болғандықтан бір жеріне ғана қоясыздар. Ары қарата перечень оказываемых услуг деген осы договордың аяғында тұрған құжатты қарасаңыздар, 3932 теңге деп көрсетіліп тұр. Яғни бір МРП, бір педагогтың куәлігін толтыру, бір МРП құны. Осы кешеден бері сұрап жатсыздар, құны қанша болады деп. Осы бір МРП-ні осы жерге көрсетесіздер. Және договор бойынша сіздерде жалпы бір колледжден 10 педагог болса, осы жерге 3932-ні көбейту 10-ға деп итавосына қан суммасын жазасыздар. Және де астындағы мына сумма деген жерге ашып, яғни 39.320 теңге деп тұрып ашып жазуларыңыз керек болады. Заказчик осы договордағы педагогтың аты жөні жазылады, қолы қойылады. Жалпы алған кезде осы договорға байланысты сіздерге бәрі түсінікті ма? Мысалға, мына жерде период оказания с и по деген жеріне договорды толтырған күндеріңіз қойылады. Договорға байланысты сұрақтарыңыз бар ма? Егер, енді қосымша айтатыным, осы жерде педагогтерге осы свидетельствоға ақшаны колледж төлейтін болса, бізде договорды онда колледждің басшысының атынан толтырылады. Және де колледждің печати қойылады договорға. Ал егер физлицо ретінде педагогтердің атынан толтыратын болсаңыздар, договорға еш печать қойылмайды, тек қолы қойылады. Және де осыған қосымша бізде оплатасын, яғни осы куәліктің ақшасын төлеп беруге колледж басшысының атынан договор құрастырылып, осы колледж басшысы төлейтін болған жағдайда колледждің атынан, онда қосымша, мына тұрған қосымша бізде акт выполненных работ деген тағы бір құжатымыз бар. Сол себепті бұл жерде осы колледж осы құжатты қосымша толтыру керек болады. Бұл жерде толықтай АВР-да печать, қол бәрі қойылған болады. Мен сіздерге сіздерден үш түрлі документті жіберіп отырмыз. Жалпы алған кезде, егер колледж төлейтін болса, 3 түрлі құжаттың қағаз түрде әкеліп өткізесіздер. Ал егер физлицо ретінде педагог төлейтін болса, онда яғни договор мен жаңағы заявканы екеуін әкелесіздер. Жалпы алған кезде біздегі осы 3 құжат. Осы 3 құжат бойынша қосымша сұрақтарыңыз бойынша қазір қоя отырыңыздар. Менің айтарым осы. Саламатсыз ба? Бізде частный колледж болғандықтан біз договорды әркім өзі толтырды. Әркім емес, жалпы бір колледжден бір ғана договор керек. Бір педагогтың атынан толтырасыздар, 10 педагогты ішіне оплатасын қосасыздар. Мысалға 10 педагог болса. Сонан оплатаны қалай жасайды екен? Бір-ақ адам жасай ма, или қай жерге барып жасайды? Оплатаны Народный банкқа төлеу керек міндетті түрде. Осы договорды ашып қараған болсаңызда, көрініп тұр Народный банк деп, счет номері бәрі көрсетілген. Соған сіздер Народныйға салған кезде, әр педагог жеке-жеке салып, артына бәрлік 10 квитанцияны қыстырсаңыздар да болады. Немесе бәрлік 10 педагогтан жинап, сол договорды толтыратын бір педагогтың атынан толтырып, төлеп, сол бір педагог общий договорды толтырып өткізсе болады.
Жалпы әріптестер, колледждеріңізде 20 педагог өтті деп 20 құжат әкелмеңіздер. Бір колледжден бір ғана экземпляр құжат келгені дұрыс болады. Енді бір заявление, бір договор әкелеміз да, бірақ ана оплатаны бір не төлейді, сол оплатаны салып сіздерге алып келеміз, ол болды ғой. Енді оплата жағынан енді педагогтердің өздерінің қарсы емес болса, бір адамға жинап, бір ғана төлеуіне болады. Ал егер өздері жеке төлейміз десе, жеке төлеп, бірақ сол договорды составить ететін адамныңға чегін берсе болды. Хорошо. Дидар Сәрсенгелиевна сұрайын дегенім, методист төлеп апарса да бола береді ғой, иә? Или Бола береді. Бола береді, иә? Бірақ ішінде оплата жасағандардың бірі болу керек қой, міндетті түрде сол жерде договор составить етіп отырғанның бірі осы оплата жасаған адам болу керек қой. Оплата жасаған, то есть категорияға өткен адамның біреуі обязательно болу керек, иә? Иә, договорды именно категориядан өтіп отырған педагогтың атына ғана құра аламыз. Түсіндім. Соны сұрайын деген едім. Рахмет. Саламатсыздар ма? Дауысым естіліп тұр ма? Естіліп тұр, дауысыңыз, естіліп тұр. Осы оплата бойынша жаңа бастағанда да айтқам, иә, договорды бізде частный колледждер ғана құрады деп. Сол себепті ақшаны төлеуді тек қана осы частный колледждер төлейді. Оны түсініп отырмыз, иә? Басында болмаған едім, соны уточнить ете салайын, иә? Приказ керек, жаңағы сұраныс керек, содан кейін протоколдарымыз керек, дұрыс, иә? Протокол қажет емес. Қажет емес. Енді барған кезде... Жалпы қазір мен түсіндірме жұмысымды видеоға жазып отырмын. Басында қатыспай қалған болсаңыздар, видеосын YouTube каналымызға ілеміз. Онда соңғы бір сұрақ, барлық аттестуемый кісілер бару керек па? Жоқ, жаңа ғана айтып өттім. 20 жастар бір ғана договор деп айттым. Дидар Сәрсенгалина, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Перечень оказываемых услуг-то, период оказания с и по. Оны да жаңа айттым ғой. Құрылыстан жаңа айттым ғой. Именно договорды толтырған күн қойылады сол жерге деп. Екеуіне де ма? Екеуіне де. Иә. С и п, и с и п деген, по дегенді тоже одно и то же. Все тогда болды түсінікті. А то с по деген түсінбеймін. Договордың номеріне ешқандай номер қоймаңыздар. Келгеннен кейін номерді өзім қабылдау барысында номерді қоямын. Себебі бізде де оны регистрацияға қойып, сол жерден нумерация береміз. Түсінікті, рахмет. Сіздерге осы куәлік әкелдіңіздер, сразу дайын болмайды. Әкеліп, біз осы жалпы куәлікті электронды түрде осы куәлік KZ арқылы толтырып сіздерге куәлікті беріп жүргенімізге биыл 3-ші жыл ғой. Сол себепті былтырда алғансыздар, білесіздер. Куәлікке осы заявканы әкеліп өткізесіздер, одан кейін кезекпен сіздердікі толтырылып, куәлік KZ платформасынан кіріп, әр педагог өзінің иінін жазу арқылы, яғни скачать етіп аласыздар. Скачать етіп алынған осы куәлікті распечатка жасап, колледждің директорының печатін қолын қойып, педагогтерге тарататын боласыздар. Осы жағы түсінікті ма сіздерге? Куәлік бізден алмайсыздар. Сіздерге тек қана электронды түрде толтырып береміз. Сол себепті де жаңа сұранысты бумажна және электронды түрде бересіздер дегенім сол. Электронды түрін маған WhatsApp-қа жіберіңіздер. Мен содан осы фио мен иінің дұрыстығын қатты контрольда ұстаңыздар. Осыған байланысты сіздерден копировать етіп толтырып беремін. Госколледждер ақша төлеп қойып жүрмеңіздер. Және де госколледждерден кеше маған жеке педагогтер шығып жатыр. Сол себепті педагогтеріңізді жеке жібермеңіздер. Госколледждің өзіне бір колледжде 35 педагог өткен болса, 35 адамды жеке қабылдай алмаймыз. Жалпы бір ғана педагогтен осы сұраныс бланкысын толтырып жіберулеріңізді сұраймыз. Дидар Сәрсенгалиевна, договордың артында заказчик деген бар ғой, соған не жазамыз? Оны айтып өттім ғой жаңа, заказчик дегенге де осы договорды толтырып отырған адамның аты жөні, қолы қойылады. Рахмет. Печать ештеңе қойылмайды. Егер жеке физлицо ретінде педагог толтыратын болса договорды.
Ал егер әрине жаңа айтып өттім, я колледж төлейтінбіз деп, колледж болса, онда колледждің печати және директордың қолы қойылатын болады. Мына договор бір сұрақ қойсам болады ма? Аха. Жаңағы сарапшыларға әлі приказ шықпады ғой, сол үшін тек қана модераторлардың несін ғана алып барамыз ба? Приказы шыққан, приказы қолдарыңызда бар, педагогтердің тізімін ғана салыңыздар. Аха, жақсы, түсінікті. Рахмет. Дидар Сәрсенғалиевна, ақшасы қанша болады? Мен жаңа басында болмап едім, кешіріңіз. Жазылып тұр, договорды ашсаңыздар. Жақсы. Алло, мүмкін бе мен де сұрақ қойсам? Қойыңыз. Ана біздегі модератор кісі ол басқа қалаға көшіп кеткен, басқа қалаға кетіп еді, енді қалай болады? Мен чатқа жазып едім, ешкім жауап бермеді. Ол педагогке басқа қалаға көшіп кеткенімен удостоверениесі керек болып табылады ғой. Сол себепті сол педагогтың өзінің жекесіне шығып, хабарласып, іздеп, осы нені оплатаны жасап, чегін жіберуді сұраңыз. Сіздерге жібереміз, иә? Өйткені ол кісі ертең сізден осы менің осынша 2025 жылы өткен куәлігім керек болып жатыр деп, бір 4-5 жыл өткеннен кейін мен аттестацияға барайын деп жатыр едім, тауып беріңіз деген кезде ол табылмай әуреге түспеу үшін уақытында орындап тастаған жөн болады. Хорошо, жақсы, рахмет. Дидар Сәрсенғалиевна, саламатсыздар ма? Бір сұрақ қойсам бола ма? Қойыңыз. Спец сабақтан беретін мұғалімдердікін арнайы пән оқытушысы деп жазса бола ма? Әрине. Қай сабақ? Жоқ, арнайы пән оқытушысы, өндірістік оқыту шеберлері деп лауазымына қарай толтырып бересіздер оны. Рахмет. Можно вопрос? Вот если у нас пришел на работу доктор PhD, мы ему дали модератора, но в уставе еще эта работа не проводится, все они говорят, ждите, но мы провели его по приказу колледжа. Его включать в этот список? Біз ол кісінің приказын обязательно шығарасыз, содан кейін ғана қоса аласыз. Приказы шықпаған адам педагогтерді қоса алмайсыз. Негізі ол педагог туралы уже айбармен отработка жасау туралы Гүлнар Жарияловна чаттарға жіберген болатын. Сол себепті срочно ол айбармен хабарласып, ол педагогтың приказын шығартып, протоколын толтыртыңыздар. Но Айдар говорит, что ждите, пока у него какая-то там работа. Он сказал, пока не торопитесь, поэтому у нас нету протокола. Ол кісіге онда протокол шықпаса приказ шығара алмайсыздар ғой. Сол себепті ол кісіні бізге қоспаңыздар. Ну, по приказу мы должны за 5 дней, как он вышел на работу, сделать приказ. Протокол ұстаздан болмаса, сіздер приказ шығаруға не имеете права. Но если устаз не работает, не наша же Работает, устаз работает. Но он не делает это, проблема. Айбарды күнделікті айбарға есіне салып хабарласып тұрыңыздар. Они говорят, включать нам его или не включать? Не включать. Коллеги, добрый день. Он же по Казахстану один человек сидит, отрабатывает, поэтому если он не успевает, вы, значит, в очереди стоите. Нужно дожидаться. Если он там, например, на второй, на третий день не отвечает, повторно напишите ему. И уже, если там, скажем, неделя прошла, и он вообще не отвечает, тогда пишите мне. Он отвечает, он говорит, подождите, этот пункт я еще не решил, как делать. Вот оно что. Хорошо, я уточню. Вы мне проблему напишите мне на личку. Я ему это самое... Ну, касательно 32-го пункта же вы же говорите, да? 32-й пункт, да, он отрабатывает уже. Да, вчера мы один колледж уже подал заявку, правильно? 4 у нас уже есть эти. Мы его в список аттестуемых ввели, а вот дальше, чтобы члены комиссии его, как его там, подтвердили, этого пункта у нас еще не работает пока. Согласно 32-го, да? Или 28-го пункта. Это у вас педагог PhD, 32-й пункт. Да. Хорошо, сейчас я ему это самое и напишу в чат, хорошо, чтобы все были в курсе. Сейчас я с ним... А он тогда попозже получит это удостоверение? Да, конечно. Да, можете попозже принести, ничего страшного, но точно такая же процедура.
Точно такие же Хорошо, документы спасибо. нужно будет привести. Ссылку мы вам дадим, где можно будет получить удостоверение. Ссылку дадим, в чаты все отправим, но вы имейте в виду, документы, если вы сегодня сдали, то значит где-то через неделю, через 10 дней будет удостоверение готово, потому что мы же по городу около 1000 человек проходили аттестацию. Мы на них, мы сидим, это все сами делаем же. Поэтому это тоже требует времени, поэтому не спешите. Некоторые педагоги приходят, говорят, вот меня направили, я думала, сейчас прямо получу, вот деньги оплатила и получу. Нет, такого не бывает. Мы получаем подтверждающие документы, потом уже сядем заполнять. Поэтому по городу имейте в виду 1000 человек, мы должны это все успеть, поэтому это работа не одного дня. Әріптестер, осылайынан протоколы шықпаған педагогтерге өз ара іштеріңізден приказ шығарып қойған болсаңыздар, ол приказды жоюларыңыз қажет. И приказы шықпаған мысалға педагогтеріңіз эксперттің ішінде управлениеға, яғни арқылы тіркелетін эксперттерге подавать еткен педагогтер бар десеңіздер, ол кісілердің әлі приказы шықпағандықтан күтесіздер. Ол педагогтерді келесі этаппен әкеліп документтерін өткізесіздер. Ол педагогтер қалып кетеді деп уайымдамаңыздар. Ешкімді қалдырмаймыз, барлығы куәлік алады. Главное, сіздер осының бәрін бақылауда ұстаңыздар. Дидар Сәрсенғалиевна, бір сұрақ бола ма? Әрине. Саламатсыз. Ана бізде заңдарға приравнение болып берді ғой, март кезінде жасаған, солында қосып жіберсек бола ма осы жерге? Иә, болады, әрине. Приказын обязательно әкелесіздер, және де жаңағы данныйларын толтырып. Онда осы бір спискпенен бір договордың ішіне кіргізіп жіберсек болады ғой? Госколледждер договор толтырмайды, оплата жасамайды деп жаңа ғана айтылды ғой. Частный колледждерге арналған договорда, акт выполненных работа частный колледждерге. Госколледждер тек қана сұраныс қағазын толтырасыздар. Бұйрықты оған бұйрық қосасыздар. Ал енді частный колледждерде договор, акт выполненных работ, және де жаңағы нелер бұйрығы да бар, жаңағы заявкасы бар. Дидар Сәрсенғалиевна, тағы бір сұрақ бола ма? Әрине. Модераторға өтпей, ОЗП-дан педагогта қалып қалған мұғалімдер бар ғой, который? Жоқ, толтырмаймыз. Оларға берілмей ме қайтадан? Жоқ. Рахмет. Категория алған педагогтерді бересіздер. Саламатсыз, айта беріңіз. Сұранысты басшының атынан, договорды бір педагогтың атынан толтырамыз, иә? Иә. Аттестация өткен педагогтың ішінен біреуін аласыздар ғой. Жақсы, рахмет көп. Бәрі түсінікті ма? Сұрақтарыңыз бар ма тағы да? Жақсы, онда сау болыңыздар. Записті ютубқа саламыз.